тәуелсіз кандидаттардың бәрін алып тастады, ешқандай өзгеріс болмайды. Бәрінің әңгімелері бәрі керемет қылады. Мен енді бірталай өмір сүріп атырмын ғой. Өмір бақи осындай әңгімелерді естейміз. Өзгеріс жоқ. Жұмыс болсын. Жұмыс. А будет работа, значит будет жизнь. Соны алдын ала алып бөгеп судың әретін. Суда ағысын өзгертіп, сонда көмек керек, қанша мейлі суға кетіп жатыр. Дұрыс өтпейді. Сайлау бөтен бір жерде болу керек. Мұғалімдерді қатыстырмау керек вообще сайлауға. Жоғарыдағылар егер де аяқтан шалмаса, баяғы әдістеріне барып, онда орнайды. Қазақстан күлдені дәл. Ең төменгі жалақы алатын отбасылардың, әсіресе көп баладан аналарға көп көмек болуы мүмкін. Не будет никаких изменений, потому что я, например, сейчас пришла сюда, все время голосовала на этом участке, а сейчас меня в списках нету. Какая доверенность? Теперь у нас есть одномандатные округа, поэтому, скажем так, это обеспечивает, наверное, более прозрачные выборы. Коррупция, чтобы вся ушла на нет, надо построже. А иначе толку не будет. Білім жағын, медицина жағын, нетсе, балабақшалар жеткілікті болса. Қарапайым халықтың зарплатасын, мұғалімдердің, дәрігерлердің зарплатасын көбейтеді деп сенем. Әрине көп өзгерістер болады деп сенеміз халқымызға. Түк-түгіттен, алаш, фальш, өтірік бәрі. Жастарға жұмыс көбейсін, жастар өссе келешекте жақсы мемлекет боламыз. Халықтың әл-ауқатын көтеру, көп балалардың жағдайын жасау. Пенсияны әйелдердің жасын мысалға 58-ге әкелу. Транспорт жағына мысалға тасымалдау, автобустар көп жерде жоқ. Қалай жақсылық болған қалаймын, жақсы болған қалаймын. Бірақ өзгеріс болмайды, сол қалпында болады. Ес қалпында болады. Қазір ждет что-то новое. Нового я здесь ничего не вижу. Посмотрите на наши дороги, улицы. Сама выдвижение старуется. Бір кішкентай болса да өзгерістер болады деп ойлаймын. Тоқаев кетпештен өзгермейді. Неге Тоқаев кетпей өзгермейді дейсіз? Енді Тоқаев енді преемнигі ғой Назарбаевтың. А че оны? Содан кейін айтып тұрмын да енді оны. Иә. Оның несіне жасырып айтамыз оны? Ашық айту керек.